Қатан шектеу шараларымен карантин режимі ұзартылып, ол сәйкес қаулымен бекітілгенімен, оны ақтөбеліктердің пысқырып жатқаны шамалы. Рейдтер кезінде бірқатар әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Қазіргі таңда бүгінгі күнге 89 әкімшілік материал түсті, соның 11-не әкімшілік шара қолданды. Қазіргі таңда 11 материалға 425-ші бап бірінші тармақ бойынша 1 055 640 теңгеге әкімшілік штраф салынды. Облыс бойынша бүгінге дейін 2736 адам коронавирус жұқтырған, 1172 тұрғын емделіп шықты. Ал өңірде пневмонияға шалдыққан 1600 науқас стационарларда емделіп жатыр. Оның 1218-і қалада. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Светлана Есенаманованың айтуынша, індет жұқтырғандар өткен аптамен салыстырғанда аз. Жедел жәрдем шақыртқандар 5 есе азайған. У нас хороший запас. Вчера буквально. Ең басы, бізде дәр-дәрмек қоры жеткілікті. Арнайы комиссия жағдайды бақылайды. Қазір бір айға жететін дәр-дәрмек қоры бар. Пневмониядан қайтыс болғандарды жерлеу тәртібі бар. Марқұмды ақтық сапарға шығарып салу патологоанатомдардың нұсқауымен жүзеге асады. По пневмониям родственникам давалась четкая рекомендация. Пневмониядан қайтыс болған адамның туыстарына нақты нұсқау беріледі. Науқас провизорда емделді. Сондықтан ПТР-тест дәл анықталмай, мәйіті туыстарына бере алмаймыз. Ресми дерек бойынша аймақта бір ғана медициналық қызметкер коронавирус індетінен көз жұмған. Қалған 14 қызметкер пневмониядан қайтыс болған. Қазір провизорлық стационарларда 2000-нан аса медицина қызметкерлері жұмыс істейді. Айта кетейік, арнайы қаулы қабылданып тыйым салынса да, карантин кезінде суға шомылушылар қатары азаймай тұр. Санитарлық талаптарды орындамаған және белгіленбеген жерде суға түскен 10-нан астам тұрғынға ескертулер жасалған. Әлия Мырзағалиқызы, Тәулік.